Армысыздар, құрметті Кармология арнасының тұрақты да қымбатты көрермендері. Осы қазақша арнаға қолдау білдіріп жатқандарыңызға алғысым шексіз. Көп рахмет сіздерге. Және де біз бүгін 30 жас жайлы сөйлесеміз. 30 жас ол кризис жасы емес. Кризис жасы 40-тан асқан жас болып саналады. Сонымен қатар 30 жас ең қауіпті жас. Яғни 28 бен 30 жастың аралығында сіздің өзіңіздің іс-әрекетіңіз бойынша белгілі бір негативті кармаларды алып қалуыңыз мүмкін. Оның ішіне не кіреді? Оның ішіне жақындарды жоғалту, белгілі бір дүние мүлікті жоғалту, сүйген адамыңнан айырылу, баладан және де тағы да басқа өте қорқынышты жағдайлар кіреді. Ол болмасын десеңіз, сіз 30 жасқа дейін рухани өсуіңіз керек, ішкі өзіңіздің ренішіңіз бен өкпеңізден арылуыңыз керек. Және де әрине 30 жасқа дейін менің айтарым, тұрмысқа шығып үйленуге болмайды. Себебі 30 жасқа дейін біз бәрібір ештеңені түсінбеген, жай ғана есейген кішкентай бала секілдіміз. Егер де біз рухани өспей үйленіп тұрмысқа шығатын болсақ, онда зардабын сол адамнан шегетін боламыз. Бір апта бұрын із-түзсіз жоғалған қыздың өлі денесі табылды. 30 жастағы Динара Досымбекованы өлтірді деген күдікпен туған анасы қамауға алынды. Өкінішке орай осындай да жағдай болыпты. Әрине, әркімнің тағдыры әртүрлі. Тіпті өзінің өмірін жоғалтып алуға да өте қауіпті жас болып саналғандықтан, жалпы ешқандай адаммен конфликтке түспеуге тырысыңыздар. Нақты осы 30 жасқа дейінгі аралықта, әсіресе 28-ден 29-ға өткенде, 29-дан 30-ға өткенде өте сабырлы адам болмасаңыздар, сіздердің өмірлеріңізге қауіп төнеді. Ал егер 30 жасқа дейін рухани өсіп қойған болсаңыздар, онда әлбетте қыздар, сіздер әсіресе тұрмысқа шыға беріңіздер, бірақ өзіңіздің таңдаған күйеуіңіз, болашақ жарыңыз делік, ол кісі 30 жастан жоғары болу керек. Шын мәнінде 30 жасқа толмаған адамдарға көптеген негативті планеталар, сонымен қатар негативті энергиялар әсер етеді. Мен сондықтан айтып жатырмын сіздерге. Сондықтан да нақты осы 30 жаста өте абай, мұқият болыңыздар. Ешқандай жаңағы танымайтын адаммен делік жақын қарым-қатынасқа түспеуге тырысыңыздар. Егер нақты осы жастарда танысып, бірақ көп біліспесеңіздер, ол адамға жақындаудың қажеті жоқ. Сақтансаң сақтаймын дейді Құдайдың өзі де. Сондықтан міндетті түрде өздеріңізді сақтап, жалпы белгілі бір болатын кедергілерден аман алып қалсаңыздар болады. Дегенмен сақтықта қорлық жоқ, әрине, және де осы айтып өтетін 30 жасқа дейін негізі барлықтарыңыз жалпы рухани өсуге ұмтылсаңыздар деймін. Соны ғана айтқым келіп тұр. Кішкене сабырлық сақтап, көп адаммен ұрса бермеуге, сонымен қатар реніш бар іштегі, оны да міндетті түрде жоюға тырысыңыздар. Нақты сол кезде 30 жас негізі қауіпті болмайды. Дегенмен, егер де 30 жасқа дейінгі адамдар өміріңізден кетіп қалған болса, болмаса сіз бір келіп, қайтадан бір кетіп жүретін болсаңыз, ондай қарым-қатынасты жалпы шегеріп тастауыңыз керек болады өміріңізден. Себебі сіз өзіңіздің розовый очкиіңізді делік шешпестен, сіз рухани өскен болып саналмайсыз. Адамды жалпы қалай бар, солай қабылдап, одан кейін өзіңізге егер сай келмесе, ол адамнан бас тартып үйренулеріңіз керек. Енді 30 жасқа жетпей тұрған кісілер, жалпы сіздер ешқандай уайымдамаңыздар, тек қана рухани өсуге тырысыңыздар және өте сабырлы болыңыздар. Нақты осы жаста мейлі өміріңізде қандай дүние болып жатса да дұрыс қабылдаңыздар және ренжімеңіздер ешкімге. Өміріңізден кеткен адамдар кетсін, оны ұстап қалсаңыздар, тағы да опық жейсіздер. Бұл жалпы жас өте керемет жас. Онда сіздің өміріңізге болды, керек емес. Осы адаммен сенің жалпы негативті кармаң бітті. Сен енді әрмен қарай қанат қағып ұша аласың. Біз сені енді қинамаймыз деп жіберген адамға қайтадан оралатын болсаңыз, үлкен қателік жасайсыз. Ендеше эфирім тәмам болды. Зер салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Жастан жасқа жете беріңіздер.